Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай? Біз сіздермен 5-ші сынып математикасы авторы Абылқасова осы оқулықтың 25-ші параграф аралас сандарды азайту деген тақырыпты қарастырған болатынбыз алдындағы сабақтарда. Осы сабақтарда осы тақырыпты қарастырамыз және сонымен осы тақырыптың есептерін шығаруын жалғастырамыз. Сонымен есеп нөмір 497. Әлия 4 жүйек құлпынай терді. Бірінші жүйектен 5,5-тен 4 килограмм, екіншісінен біріншісіне қарағанда 4-тен 1 килограмм құлпынайды кем терді. Үшіншіден алғашқы 2 жүйектен терген құлпынайдан 10-нан 3 килограмм артық терді. Төртіншісінен үшіншіге қарағанда 2,10-нан 3 килограмм кем жидек терді. Әлия барлық 4 жүйектен қанша құлпынай терді? Әлия туралы айтады есепте. Әлия құлпынай терді дейді. Терді. Бірінші жүйектен бес бүтін бестен төрт килограмм. Екіншісінен біріншісіне қарағанда 4-тен 1 килограмм құлпынайды кем терді. Екінші мынадан 4-тен 1 килограмм кем терді дейді. Кем. Мынау мынадан кем. Үшінші алғашқы 2 жүйектен терген құлпынайдан 10-нан 3 килограмм артық. Үшінші алғашқы 2 жиекте тергеннен мына 2-ден, мына 2-уінен мынау 10-нан 3 килограмм артық. Алғашқы 2 жиекте терген құлпынайдан дейді. 10-нан 3 килограмм артық. Төртінші. Төртіншісінен үшіншіге қарағанда 2,13 килограмм кем жидек. Мынаған қарағанда мынада 2,13 килограмм кем. Так, басынан бастап тағы бір оқып шығайық. Әлия 4 жүйектен құлпынай терді. Бірінші жүйектен 5,5-тен 4 килограмм. Екіншісінен біріншіге қарағанда 4-тен 1 килограмм құлпынай кем. Сонда екіншісінде кем болып тұр. 4-тен 1 килограмм. Үшіншіден алғашқы 2 жүйектен терген құлпынайдан, алғашқы 2-уінде терген құлпынайдан 10-нан 3 килограмм артық. Артық. Төртіншісінен үшіншіге қарағанда 2,13 килограмм кем жидек терді. Төртіншісінде осындай кем терді дейді. Әлия барлық 4 жүйектен қанша құлпынай терді? Барлығы сұрақ. Килограмм.
Kopunay terdi. Sonda ikinci jöktün tergen kulpunayda tabu üçün biz ne istiyemiz? Kem deyip tur, enişe 5 bütün 5'ten 4'ten azaytamız 4'ten 1'de. Ortak bölümge keltirsek, ortak bölümü 20 bolat, 5 pen 4 öz ara jesendir. Sonuçtan mına jerde 20 bolu üçün 4'ke köbeytu kerek. Mına jerde 20 bolu üçün 5'ke köbeytu kerek. Sonda 5 bütün 20'dan mına jerde 16, mına jerde 5 ayırması 11 bolat. Bul ikinci jöktü tergen kulpunaydın salmağı. Enşi, üçüncü jüyekte, birinci, ikinci jüyekte tergenden ondan 3 kilogram artık dedi. Yani birinci, ikinci jüyekte tergenderdi kosamız. 5 bütün 5'ten 4'ke kosamız 5 bütün 20'dan 11'de. Birinci, ikinci jüyekte tergenderdi. Yani buna 10'dan 3 kilogram artık olsa, o zaman daha da kosamız 10'dan 3'tü. Ten. Ortak bölüm 20 bulat, 20'nin 5'ke bölgünüzde 4, 20'nin 10'a bölgünüzde 2. Bütün bölgülerin kosamızda 10 bütün. 20'dan, derecede 16, oğan 11, 27, 27'ye 6, 33. Bölçek bölügü burs boğandıktan bütün bölügün ayıramız. 33'ün içinde 21 ile kesişetme olduktan 1 bütün ayırıp 10'a kosam 11 bütün 20'dan 33'ten 20'nin alıp sağında 13 kaladı. Sonunda 3. jüyekte 11 bütün 20'dan 13 kilogram şaptır. Yende 4. jüyekte 3'ye karağında 2 bütün 10'dan 3 kilogram kem deyit. Yani bunadan 2 bütün 10'dan 3'te azaytamız. 11 bütün 20'dan 13'ten azaytamız. 2 bütün 10'dan 3'te. 11'den 2'ni alıp istemiz. 9 bütün. Ortak bölüm 20 buladı. 20'nin 10'a bölgünde 2. 9'da 3 köbeytkiş. Sonunda 13'ten azaytamız. 9 köbeytkiş 6'na. Sonda 7 kaladı. Bu 4-ci jüyekte tergen. Yani barlığın tabu üçün 1-ci jüyekte tergeni var 5'ten 4 kilogram. Kosu 2-ci jüyekten tergeni var ol 5'ten 20'dan 11 kilogram. Kosamız 3-ci jüyekten tergeni var. Ol 11 bütün 20'dan 13 kilogram. Kosam 4-ci jüyekten tergeni var. Ol 9 bütün 20'dan 7 kilogram. Ten. Bütün bölüklerin kossak 10. Buna men 21. 21'ge 9. 30 bütün. Ortak bölüm 20 boladı. 20'ni 5'ke bölgen 9'ta 3 köbeytkiş mına jerde 4 bolat. 2'nin köbeytkişi 16. 16'ga 11'ni qosqan kezde 27. 27'ge 13'ni qosqan kezde 40. 40'ka 7'ni qosqanda 47. Mına jer burs bolup tur. Bütün bölügini ayıram. 47'nin içinde 22 ret kezdeşedi. 22'ge köbeytkende 40. Sonuqtan 2 bütünni ayırıp alıp mınağan qosamın. 32 bütün 20'dan 2 bütün dair bağıntıdan 22'ye kubitim de minadan alıp sayım. Sonunda 40'ta alıp sayında 7 aladı. Kilogram aladı. Cevabı 32 bütün 20'dan 7 kilogram kulpunay terdi. Sonunda Aliya barlığı 32 bütün 20'dan 7 kilogram kulpunay terge bulup tur.
Yine kilisesi tarih nömer 498. Okuşu sabahka 2,5-2 saat dayanaldı. Осы уақыттың 1,3-тен 1 сағатында ол математикадан үй тапсырмасын орындады. Бұдан 12-ден 7 сағатқа кем уақытын тарих кітабын оқуға жұмсады. Қалған уақытында әдебиет сабағын дайындады. Оқушы әдебиет сабағын дайындауға қанша уақыт жұмсады? Сабаққа дайындалды барлығы. Barlıq jumsağan waqtı 2,3-tən 2 saat. Osı waqtın 1,3-tən 1 saatında ol matematikadan üy tapsırmasını orındadı. Matematikadan bir bütün üçten bir saat dayanaldı. Бұдан 12-ден 7 сағатқа кем уақытын тарих кітабын оқуға жұмсады дейді. Тарихқа. Мынадан кем математикадан орындауға жұмсаған уақытынан 12-ден 7 сағатқа кем уақытын. Так, тарих кітабын оқуға жұмсады. Келесі, қалған уақытында әдебиет сабағын дайындалды. Сабағына дайындалды. Оқушы әдебиет сабағына дайындалуға қанша уақыт жұмсады? Қалғаны? Әдебиет. Белгісіз. Сұрақ сағат. Осы әдебиет сабағын оқуға қанша уақыт жұмсады, соны табу керек. Математикадан жұмсаған уақытын табу үшін барлық сағаттан математикадан жұмсаған уақыты белгілі. Тарихтан жұмсаған уақытын табу үшін, яғни математикадан жұмсаған уақытынан тарих сабағына осындай уақыт кем жұмсады дейді. Яғни азайту орындаймыз үш жерде. 1,3-тен 1-ден азайтасыздар 12-ден 7-ні. Сонда тарихқа жұмсаған уақыт шығады. 12 3-ке бөлінетін болғандықтан ортақ бөлім 12 болады. 12-ні 3-ке бөлгенде толықтауыш көбейткішінің нәтижесі 4 болады. Бірақ мына екеуінің көбейтісі 4, одан 7-ні ала алмайсыз. 1,3 шығатын еді, соны тағы 1-ге кеміткенде 0,3 шығады. 0,3 шығады. Ортақ бөлім 12 болады. Сондықтан 0 бүтін шығарып тұрым 1-ге кемітіп, 12-ні ендеше мына екеуінің көбесі 4-ке қосам 16, содан 7-ні алған кезде 9 болады. Бұл 2 3-ке қысқарады. 9 3-ке бөлгенде 3, 12-ні 3-ке бөлгенде 4. Сонда 4-тен 3 сағат уақытын ол тарихқа жұмсаған болып тұр. Енді қалған уақытын әдебиетке дейді. Әдебиетке жұмсаған уақытты табу үшін мен не істеймін? Барлық уақыттан, барлығынан математикаға жұмсаған мен тарихқа жұмсаған уақыттың қосындысын алып тастаймын. Сонда 2,3-тен 2-ден аламын. 1,3-тен 1 мен 4-тен 3-тің қосындысын. 2,3-тен 2-нің өзін жазып қоямыз. Азайтуды қойып қоямыз да жақшаның ішін орындаймыз. Жақшаның ішінде 1,3 шығады. 4 пен 3-тің ең кіші ортақ еселігі 12, ортақ бөлім 12 болады. Мына жаққа 4, мына жаққа 3 көбейтіледі. Бөлім 12 болу үшін 4 3-ке көбейтсем 12, 3-ті 4-ке көбейтсем 12. Мына жерден 4, мына жерден 9 шығады, олардың қосындысы 13 болады. Яғни 2,3-тен 2-ден
Sonda az айтам, мына бір спонттан бүтін бөлігін айырып аламын. 13 тің ішінде 12 бірлет кездесетін болғандықтан бір бүтінді айырып алып мынаған қосам. Сонда 2 бүтін 12'den мына 12-ні алып тастаған да 1 болады. Тең. 2 бүтіннен 2 бүтінді алғанда 0 бүтін. Оны жазбаймыз. Бөлшексіз аламыз. Ортақ бөлім 12 болады. 12 үйткені 3-ке бөлінеді. 12-ні 3-ке бөлсем 4 нәжірін тоқтау үш көбейткіш. Сонда 2-ні көбейтсе 8, одан бірді алған кезде 7. Сонда 12-ден 7 сағат бұл әдебиет сабағын оқуға жұмсаған уақыт болып тұр. Жауабы әдебиетке 12-ден 7 сағат жұмсады. Vaktinin 12'den 7 saatin adibetke jümsağım yaptır. Alımında bölümünde 5 kek ötsek, sonunda adibet sabahını okuğa ol 35 minit jümsağım yaptır. Yani 5 kek ötsek 60 kwa. Yani 5 kek ötsek 35. 1 saatte 60 minit var, yani 60 minitin 35 minitin adibetke jümsağıdır sonunda. Şimdi kele sesip tarik. Nömer 499. Егер 2 қосылғыштың біреуін 7.11-ден 6-ға, ал екіншісін 4.3-ден 2-ге не істесеміз дейді. Мына жерде де тура осы мәндер тұрған. Мына жерде де 4.3-ден 2-лер. Кемітсе дейін десек, мынаның екеуінде де кемітсе деген тұр. Мынаны арттырып, мынаны кемітсе. Арттырды, кемітті. Кемітті, арттырды. Сонда мынау екеуі де арттырса болады шығар онда. Арттырса алдырақ біріншісін. Егер екі қосылғыштың біреуін 7.11-ден 6-ға, екіншісін 4.3-ден 2-ге арттырса. Өйткені екеуі де артып тұрған нәжде жоқ екен. Сондықтан арттырса деп алайық. Onda ne oladı? Onda 2 de artat, yani mına 2 ünün kosunusunu tabu gerek oladı. Artat, arttırgan kezde artat, ya? 2 2 de artat, sonra 7 bütün 11'den 6'a kosam 4 bütün 3'ten 2'ni. Жетіге 4-ті қосқан кезде 11 бүтін. Ортақ бөлімге келтіреміз. 11 мен 3 өзара жайсаңдар, екеуінің көбейтінісі 33 ортақ бөлім болады. Мына жақты 3-ке көбейтемін. Мына жақты 11-ге көбейтемін. Сонда мына жақтан 18, мына жақтан 22. Олардың қосындысы 40 болады. Мына бөлшек бөлігі бұрыс болғандықтан бүтін бөлігін айырамын. 40-тың ішінде 33 бірлет кездеседі, сондықтан мынаған 1 бүтінді қосамын. 12 бүтін 33'ten sonra mınadan 33 tapsağında 7. 12 bütün 33'ten 7'ye art adında. Şimdi ikinci tapsırmanı arayık. Eğer iki yönde kemitse, kemit ujatsa iki yönde onda kemit. Bırak kosınsın tavamız. Kosınsı tağda osu. Sonda 12 bütün 33'ten 7'ye kemiydi onda. Şimdi üçüncüsünü tabayık. Üçüncüsünde birincisini arttırıp ikincisini kemitse. Şimdi bırak naikiyonun bunu kaysısı köp 7 bütün 11'den 6 mı çok 4 bütün 3'ten 2 mi? Ol şimdi bütün bölüklerin karayık 7 4'ten köp. Ya? A 7 тұрған жақ не істеп тұр? Артып тұр. Ендеше бұл жерде артады. Бірақ біреуі артып, біреуі кеміп тұрғандықтан азайту орындалады екеуінің ортасында. Сонда 7 бүтін 11'den 6'dan
Azaytamız 4 bütün 3'ten 2'ni. Tak, ortak bölüm sol 33. Mına jaqta 3'ke kubitem. Mına jaqta 11'ge kubitem. Sonra mına jaqta 18 azaytu 22. 18'den 22'ni alamaysız. Sonuqtan 7'den 4'te alganda 3 bolat. Onu tağı 1'ge kemitesti. 2 bütün kılamız. 2 bütün 33'ten. Sosun 33'te mına jaqta 18'ge kosamız. 51, 51'den 22'ni alıp tastaymız. Tak. 51'den 22'ni alğan kezde 29 degen san qaladı. Sonda bizden istet dedik, bu jerde artat dedik. 2.33'ten 29'ga arttı onda. Енді 4-сын қарайық. 4-сінде мына жағы кемітті, мынаны арттырды дейді. Сонда көбі кеміп тұр. Ендіше осы санға міне 2.33-тен 29-ға кемейді бұл жағдайда. Кемді. Келесі есепті қарайық. Келесі есеп номер 500. 500-де мына берілген өрнектің мәні 80 және 176 сандарының ең үлкен ортақ бөлшегіне тең болатын ақиқат па дейді. Номер 500. Сексенмен 176-ның ең үлкен ортақ бөлшегін тауып алайық. Ол неше болады? 80-ді жай көбелшіктерге жіктесек, 2-ге бөлеміз 40, 40-ді 2-ге бөлеміз 20, 20-ні 2-ге бөлгенде 10, 10-ді 2-ге бөлгенде 5, 5-ті 5-ге бөлгенде 1. Енді 176-ді жай көбелшіктерге жіктейік. 6-мен аяқталып тұр 2-ге бөлінеді. 17'nin içinde 2, 8 ret kezise de 8 de 2'ye götürsem 16, 17'den 6 sağınızda 1 kasın 6'ını sürsem 16, 16'ın 2'ye bölgün daha da 8. 88 de 2'ye bölgün kezise 44, 44 de 2'ye bölgün kezise 22, 22'nin 2'ye bölgün kezise 11, 11 caysan ulu yüzüne bölünedim 1. Енді бұлардың ең үлкен ортақ бөлшегін жазатын болсақ, мына жерде 2-нің 4 дәрежесі. Мына жерде 2-нің 4 дәрежесі. Басқа 5 мына жақта бар, мына жақта жоқ, 11 мына жақта бар, мына жақта жоқ. Сонда 2-нің 4 дәрежесі ең үлкен ортақ бөлшектер болып тұр. 2-ні өзін-өзін 4 рет көбейткен кезде ол 16-ға тең. Енді мына берілген өрнекті есептейміз. Оны есептеу үшін көшіріп жазбай қойын, оны амалдарды көрсетейін. Жерден мынау бірінші амал, мынау екінші амал, одан кейін мынау үшінші амал, мынау төртінші амал, мынау бесінші амал болады. Сонда бес амал орындаймын. Амалды орындайық. Сонда бірінші амал 2.15-тен 1 дейін азайтамын 1.90-дан 37-ні. Тең. Так, 90-ды 15-ке бөлген кезде 6. Яғни ортақ бөлім 90 болады. 2/1 1/1-ға 1/1, бірақ мына жерде 6-дан 37-ні аламаймын. Сондықтан 1/1-ді тағы да кемітемін, 0/1 қалдырамын. Ортақ бөлім 90. Осы 90-ды мына екеуін көбейтсе 6-ға қосам 96, 96-дан 37-ні алам. 90-дан 30-дан 60, 66-дан 7-ні алған кезде 59.
Бірінші шамалдан осы шықты. Енді екінші шамалды орындаймыз. 9,15'ten 1'den azaytamın 90'dan 59'du. Бұл жерде де ортақ бөлім 90, 90 15-ке бөлінгізді 6 шығады дедік. Әжді 2 өн көбетсі 6, одан 59-ды аламаймыз. Сондықтан, бұдан 9 бүтін шығу керек еді, оны 1 бүтінге кемітіп, 8 бүтін қыламыз. Ортақ бөлім 90. 90-ды на 2 өн көбетсі 6-ға қосамыз. 96, сосын 96-дан 59-ды аламыз. Бір-бірден қос шерсек, 97-ден 60-ды аламыз, 37 қалады сонда. Енді үшін шамалы орындаймыз. Үшін шамал, яғни ол мұна екеуінің айырмасын таңу керек. 17,5-тен 3. Азайту 8,20-дан 7. Тең. Ортақ бөлімі 20 болады. 20-ні 5-ке бөлінеді. 4. 2-нің көбесі 12, одан 7-ні алуға болады. Сонда 17-ден 8-ді алған кезде 9 бүтін. 20-дан. Так, 12-ден 7-ні алған кезде 5. Бұл екеу қысқарады 5-ке. 5-ті 5-ке бөлгенде 1, 20-ні 5-ке бөлгенде 4. Тең 9 бүтін 4-тен 1 деген сан шығады. Төртінші шамалда осы шыққанды, үшінші шамалдан шыққанды, екінші шамалдан шыққан мынаған қосамын. Тоғыз бүтін төрттен бірді қосамын 8 бүтін 90-дан 37-ге. Тең. Ортақ бөлімге келтіріп алайық әуелі. 94-ке бөліне ме? 9-ді 4-ке бөлген кезде, так, 2-ден беремін. 8-ді алып сайын 1, 0, 14-ке қалдықсыз бөлінбейді. Енше 90-ның еселігі 180. Так. Мынаның екеуі де 2-ге бөлінеді, 4-ті 2-ге бөлсек 2, 90-ды 2-ге бөлсек 45. Яғни мына жақты 45-ке көбейтемін. Мына жақты 2-ге көбейтемін. Сонда ортақ бөлім бізде 180 болып тұр. 9-ға 8-ді қосамын 17 бүтін. 180-ден. Мына жерден 45 шығады, мына жерден так 14. Бір ойда 6 ойдағы мен 7, 74, 74-ке 45. 4-ін мынаған қосып жүрсек 49, 70-ке 49, 30-ын қоссақ 100-ге 19, 119. Енді 5-ні шамалды орындау керек. Осы 4-ні шамалдан шыққаннан 17 бүтін 180-ден 119 санынан так, на екеуін өзі так, на жерде 45 да 14 6, 74. 119. Қазір дұрыстап тексеріп алайық. Мына жақта 6, 6-дан 37 алынбайды. 96, 96-дан 37-ні алдық. Мынаған 37-ні қоссам 96 шығады, иә? Так, мына жерде 6, 96-дан 59-ды алдық. Мынаған 59-ды қоссам 96 шығады. Аха. Енді мына жерде 12, 12-ден 7-ні алдық.
5 қалды. 2-ге қысқарып 4-тен 1 шықты. 20 16 180 45 нәжеде 14 6 7 74. 74-ке 45-ті қостық. 119 бөлімі 180. 180-нен 119 азайтылған 5-ші амалда 1,60-тан 17-ні алу керек. Әжеде 121 шыққан кезде болатын еді. Мына жерде 121 шыққан жоқ, сондықтан бұдан 16 шықпайды. Бұдан шығатыны қазір ортақ бөлім 180, мына жақты 3-ке көбейтем. Ал 121 шықса да болмайды екен, мына жерде 17 тұрған. 51 қалу керек еді. Қосымы өзі тұрған, точно мына жерде қосу тұр. Бірінші азайтуды орындадық, екінші азайтуды орындадық, үшінші азайтуды орындадық, төртінші мынақ қосуды орындадық. Енді бесінші мына азайтуды орындап отырмыз. Барлығы дұрыс орындалып жатыр. Сонда 17-ден 1-ді алған кезде 16 бүтін 180-ден дәжде 21, 2 сойда 3, 51. 119-дан 51-ді аламын. Ә 119'dan 50'de 60'dan 69 onun birini 60'dan 68 var. Alps 8000 182 kıskaradı. 4'ke kıskartam. 180'de 4'ke bölgünde 45, 68'de 4'ke bölgünde 17 oladı. Ten 16 bütün 45'ten 17 deyken sağ çıktı. Şimdi ben sırağımda dırsızda boğayım. Örneğinin mene 80 jane 176 sandarının en ülken ortak bölgüsüne ten boladığına aqiqat bade. Aqiqat emes. Jalğan bolıp tursunda. Так, енді достар, біз келесі есепті қарастырайық. Нөмірі 501. Бұл енді жаңа тақырыпты меңгеруге дайындық есептері. Математика және құрылыс дейді. Birinci tapşırması 501'den. Qabırgalar men qimaratlardın aldıngı betin qaptau üçin qabırgalar men qimaratlardın aldıngı betin qaptau üçin ölçemleri her türlü şarşı jäne tik törtbürç pişinde taqtaşalar qoldanıldı. Äsiresi edenni qaptauğa arnalğan taqtaşalardın türleri men ölçemleri her türlü. Керамикалық тақташалар арқылы түрлі өрнектер жасауға болады. Керамикалық тақташалардың миллиметрмен берілген өлшемдері көрсетілген. Өлшемдері ұзындығы 300 мм, ені 300 мм. Екінші, дәжеде 7 тапсырма берілген. Бірінші, ауданы 500 метр квадрат тік төртбұрышты еденді қаптау үшін алынған тақташалардың ең аз саны қандай дейді. Екінші, 500 метр квадраттық төрт бұрышты еденді қаптаудың екі нұсқасын көрсетіңдер дейді. Бес жүз метр квадраттық төрт бұрышты еденді қаптау үшін алынатын тақташалардың ең аз саны қандай? Так, мыналар миллиметрмен берілген. Мына жерде метр квадратпен шығып тұр. Мыналарды метрге айналдырайын. Әрқайсысын. Бір метрде
100 сантиметр. 1 сантиметрде 10 миллиметр бар, сондықтан 1 метрде 1000 миллиметр бар. Ondan olsa men mınanı her kaysın mınga bölüm gerek. Üç yüzlü bölüm mınga. Sonra mınalar bit bit cüzgü kıskaradı o. Ondan üç digin var. Ondan üç metre. Bu yerde yine de uzunluğu da 13 metreye teng oldu. Tük törpüşte yenendi kaptağı için alınatın taktaşaların en az sanı kanday dedi. Uzunluğu 13 metr. Yine 13 metr. Taktaşalar gerek ya. Екі нұсқасын көрсетіңдер дейді. Сонда 13-ті 13-ке көбейтеміз ғой. Ağdan tavuşun. Sonra bu yüzden 9 var. Sizler de bunu çıkarıp görgün emessizdir. Sosun 500 metre kvadratı kap tavuşun 500'ü yüzden 9'a bölü gerek var. Sonra 500'ü 9'dan 100'ye kubitesidir. Sonda 50 mıngdı 9'a bölü gerek bu. 50'den kayrasız 5'ten biremiz. 5 kalat sosun bunadan kayramız. Tağ 5'ten biremiz. Sosun bunadan kayramız. Tağ 5'ten biremiz. Sosun bunadan kayramız. Tağ 5'ten biremiz. Sözün 9'dan 5 kalan dostu. Sonra 5555 bütün 9'dan 5. Yani 5556 taktaşa gerek bu olmuş işte. Şimdi ikinci tapsırmasını orunda. Bu yerde uzunluğu 10'dan 4. Yeni 10'dan 3 metre var. Alındağı esiptevdi koldanğın kezde 400 bölümünde 1000 yani 2 nölü ana 1000'nin 2 nölü men ketedi de 10'dan 4 najda 10'dan 3 metre dege qalat. Endi osu taqtaşanın avdanı tavı olamız yani 2'n kubitemiz.
Sonra ondan 4'ke ondan 3'te kubetkenizde 100'den 12 metre kvadrat deyin şart. Nerede ölçem birliğini tıstap gittim al diyeyim ben ya. Nerede ölçem birliği var metre kvadrat. Мына екеуі 4-ке қысқартып жіберуге болады. Мына жерде 25, мына жерде 3. Сосын 500-ді 500 метр квадратты қаптау керек. 500-ді бөлеміз 25-тен 3-ке сонда. Сонда 500-ді көбейтеміз 3-тен 25-ке. Жиырма бесті 500-ге көбейткен кезде, 25-ті 5-ке көбейткен кезде 125. Сосын 2 нөл тіркеліп жазылады. Сосын соны 3-ке бөлеміз. 12-ке бөлген кезде 4, 5-ке бөлген кезде 1-ден берем, 2 қалады 20, 23-ке бөлген кезде 6-дан берем, 2 қалады 20, 23-ке бөлген кезде 6-дан берем, сонда 2 қалады. Осылайша. Сонда бұл жерге 4167 тақташа керек. Енді 3-тен 2 деген тақташаны дүкеннен бөліп бермейді ғой бұлайынан 3-тен 2 алдыр. Тұтас бір тақташа береді, яғни мынау 7 болады. Оны әкелемізде өзіміз бөліп, осында 3-тен 2-сін шығарып аламыз. Енді 3-ші тапсырмасын қарайық. Бұл жерде 250 бөлімінде 1000 болады, иә? Онда екеуінде де ұзындығы мен ені екеуі тең болып тұр. 1000-ді 250-ге бөлген кезде 4, яғни 4-тен 1 метр. 4-тен 1-ге 4-тен 1-ді көбейтеміз. Сонда 16-дан 1 метр квадрат деген шығады. Сосын 500-ді бөлеміз. Он алтыдан бірге. Екеуінде өлшем бірліктері метр квадраттар. Сондықтан метр квадратты метр квадратқа бөлген кезде ол метр квадрат деген өлшем жоқ болып кетеді де тақташаның саны шығады. Санында, заттың санында өлшем бірлік жоқ, иә? Ол құр заттың саны натурал санмен көрсетілу керек. Сонда мен 500-ді көбейтемін. 1'den 16'a. Yani 516'a kubitken gizde 516'a kubitken 80 onun sonuna buna 2 nöl tırkep yazalım. 8000 taktaşa gerek buldum şimdi. Dördüncü tapsırmasın var ya. Үшке бөлген дегісін жаңа көргенбіз, білеміз, оннан үш метр. Енді ені екіге бөлген кезде, 200-ге. Онда 1000 мен 200-ді екеуін 200-ге қысқартқан кезде 5-тен 1 деген қалады, 5-тен 1 метр бөп. Сонда бұның тақташаның ауданы оннан үшке 5-тен 1-ті көбейтіп жібереміз. Елуден 3 метр квадрат болып шығады. Сосын 500-ді осыған бөлеміз 50-ден 3 метр квадратқа. Яғни 500-ді 50-ден 3-ке бөлеміз. Сонда 500-ді көбейтеміз 3-тен 50-ге. Сонда 25000-ді 3-ке бөлу керек. Жиырма бестің ішінде үш сегіз рет кездеседі.
Sonayın 10'nın içinde 3 ret, 10'nın içinde 3 ret, tağ 10'nın içinde 3 ret. Sonda neticesinde sonunda bir kaldı kaladı. Bu nece yüzden zaten. Jirde 8334 taktaşa gerek. Бесінші тапсырмасын қарайық. Ұзындығы да енді 200-ден. 1000 мен 200-ді қысқартсам 5 деген қалады. Яғни А, В екеуі тең. 5-тен 1. Метр квадрат. А метр квадрат емес, метр. Енді бұлардың тақташаның ауданын тапсақ, 5-тен 1 метрге 5-тен 1 метрді көбейтем. Сонда 25-тен 1 метр квадрат деген шығады. Сонда енді 500-ді осыған бөлуім керек, сонда көбейтем 25-ке. 5-ті 25-ке көбейткен кезде 125. Sonra buna 2 0 tirkelib yazılat. Sonda 12500 taqlaşa gerek. Endi 6-cı tapşırmasını qarayaq. Mıngmen 200 qısqarğan kезде uzunluğu 5-ten 1-ге teng boldı. Мың мен 150-ді қысқартқан кезде, так, 100 мен 15, 2-5-ке қысқартсам, ені 100-ді 5-ке бөлген кезде 20, 15-ді 5-ке бөлген кезде 3, 20-дан 3 метр болды. Сонда бұл тақташаның ауданы 5-тен 1 метрге 20-дан 3 метрді көбейтемін. Сонда 100-ден 3 метр квадрат болады. Сосын 500-ді осы 100-ден 3-ке көбейт бөлім керек. Көбейткен кезде 3-тен 100-ге көбейтем сонда. Яғни 50 мыңды 3-ке бөлеміз. Бестің ішінде 3 бірлет кездеседі. 5-тен алыпсаңыз 20, 20-ні 3-ке бөлгенде 6. Сонан кейін тағы 20, 20 13-ке бөлдім 6. Тағы 20 13-ке бөлдім 6. Тағы да 20 13-ке бөлем 6. Тағы да 20 13-ке бөлем 6. 20-дан мына екеуін көбейтсе 18 алыпсаңда 2 қалдық. Сонда 16667 тақташа керек екен. 667 тақташа керек бұл жерде. Келесі 7-ші тапсырмасын қарайық. Так, 1000 мен 200-ді қысқартқан кезде 5-тен 1 болды ұзындығы. Ені 1000 менен 100-ді қысқартқан кезде 10-нан 1 болады. Так, тақташаның ауданы сонда 5-тен 1-ге 10-нан 1-ді көбейтеміз. 50-ден 1 метр квадрат болады. Енді қанша тақташа керек екенін білу үшін 500-ді 50-ден 1-ге бөлу керек, яғни 50-ге көбейтеміз сонда. Екеуін орнына ауыстырса 50-ге көбейту керек болады. 25 мың тақташа керек. Енді екінші тапсырмасында не? Ауданы 500 метр квадраттық төрпішті. Еденді қаптаудың екі нұсқасын көрсетіңдер дейді. Мұны қандай екі нұсқасын көрсетеміз? Осын ішінде мына бүтіндерімен алып тұрған, сұрап тұрған болса керек екі нұсқасын көрсетіп, оның екі нұсқасы егер бүтіндерімен алып тұрған болса.
Birincisinde 10'luk bölçek var. Екіншісінде 10'luk бөлшек бар. Үшіншісі. Онда бір нұсқасы ретінде мына аналогы бар. Сосын мына да 10'luk бөлшек бар. Так, сосын мына аналогы бар. Сосын 10'luk бөлшек бар. Сосын мына аналогы бар. 10'luk бөлшек. Жалпы бәрінде алуға болады. Ең аз кететіні сонда бұл жерде біріншісі болып тұр ғой, ең аз кететіні. 5556 тақташа және 4167 тақташа. Осы екеуін алса, қалғандары бұлардан артық болып тұр. Сол екеуін алып қойса болады екен. Екінші тапсырмасын қарайық. 9 метр квадрат ауданға қыш тастар жапсыру керек. Қыш тастардың түрі, өлшемдері мен бағалары көрсетілген. Қыш тастардың түрі 1, 2, 3 түрі бар. Ұзындығы 20, 30, 25, ені 10, 10, 18, бағасы 250, 420, 600. Қай өлшемді қыш тастарды сатып алған тиімді? 6 бұрыштың қандай бөлігі боялған? Шаршы 6 тең бөлікке бөлінген. Шаршының 6-дан 5 бөлігін қанша тәсілмен бояуға болады? Алтыдан 5 бөлігін қанша тәсілмен бояуға болады? 6 тәсілмен. Бірінші мынаны боямай, қалған мыналарды бояп шығуға болады мына жерде. Мынаны боямай. Мына бесеуін бояп шықсақ болады. 6-дан 5-еу бояп. Келесі. Мынаны боямай, мыналарды бояп шықсақ болады. 6-дан 5-еу бояған болады. Келесі. Былай боясақ болады. 6-дан 5 бояған. Сонда 6 тәсілмен бояп шығуға болады. Бір тәсілде мынау болмайды, мыналар боялады. Екінші тәсілде мынау болмайды, мыналар боялады. Үшінші тәсілде мынау боялмайды, мыналар боялады. Төртіншісінде мынау боялмайды, мыналар боялады. Бесіншісінде мынаны боямай, қалғанын боямыз. Алтыншысында мынаны боямай, қалғанын боямыз. 6 тәсілмен бояп шығуға болады. 6 бұрыштың қандай бөлігі боялған? 6 бұрыштың 1, 2, 3, 4. Өзі 6-ға бөлініп тұр. 6-дан 4-і боялған. 6 мен 4-ті қысқартсақ, 3-тен 2-сі боялған болады. Енді 9 метр квадрат ауданға қыш тастарды жапсыру керек. Қыш тастардың түрлері, өлшемдері мен бағалары көрсетілген. Ұзындығы 20 сантиметр, ені 10 сантиметр. Метрге айналдыратын болсақ, екінші тапсырмасы. Сонда 100'den 20 қысқарған кезде ұзындығы 100 бен 20'ны қысқартқан кезде 20'ға қысқартты ұзындығы 5'ten 1 метр болады. Ені 100'den 10 10'ға қысқартқан кезде 10'dan 1 метр болады. Сосын 5'ten 1 мен 10'dan 1'ді көбейтіп жібереміз. Нәжеге сол кезде ол қыштастың аудан шығады. 50'den 1 метр квадрат деген. Сосын 9 метр квадратты осыған бөлу керек болады. Яғни сонда 9'ді 50'ге көбейтеміз. 450 тас керек болады бұл жерде. Енді екіншісінде осының ішіндегі нөмірі бір деп қояйық. Енді нөмірі екінсіз. 100'den 30 метрге айналдырған кезде ұзындығы. Ол қысқарған кезде 10'ға қысқарады да 10'dan 3 метр болады. Ені 100'den 10 қысқарған кезде 10'dan 1 метр болады.
Сосын бұл жердегі қысқаштың өзінің ауданын шығарған кезде 10-нан 3-ке 10-нан 1-ді көбейтеміз. Сонда 100-ден 3 метр квадрат болады. Сосын 9-ды осыған кері санға көбейтеміз 3-тен 100-ге. Сонда мына екеуі қысқарады да, мына жерде 3 қалады, оны 100-ге көбейткенде 300 тас қажет болады бұл жерде. Келесі үшіншісінде ұзындығы 100 бен 25, екеуі 25-ке қысқарған кезде 4-тен 1 метр. Ені 100 бен 18, екеуін қысқартам 2-ге. Сонда 50-ден 9 метр болады. Енді бұл тастың өзінің ауданы тауып алатын болсақ, 4-тен 1-ге 50-ден 9-ды көбейтеміз. Сонда 200-ден 9 метр квадрат осы тастың өзінің ауданы, мына үшінші берілген тастың ауданы. Енді осыны 9 метр квадрат жер берілген, осы 9 метр квадратты осыған бөлу керек, яғни осыған кері санға көбейтеміз. Сонда 9-дан 200. 9 бен 9 қысқарып орындарында бір қалады да 200 тас керек болады. Сұрақ: қыш тастардың түрі, өлшемдері мен бағалары көрсетілген. Қай өлшемді қыш тастарды сатып алған тиімді? Енді біріншісінде бағасы қанша? 250 теңге. Сонда 450-ді 250-ге көбейтесіздер. Сонда бағасы шығады. 45-ті 25-ке көбейту керек. Жиырма бес екі сойда, жиырма ойдағымен 22. Мына жақта 10, бір ойда 8, ойдағымен 9. Қосқан кезде мына жерде 5, 2, 11. Сосын 2-0, 2-0 тіркеледі мына жерге. Сонда 112 500 теңге болады. Енді екіншісінде бағасын есептейміз. Бұл жерде 300-ді көбейтеміз 420 теңгеге. 3-ті 2-ге 6, 3-ті 4-ке 12. Сосын 3-0-ді тіркеп жазамыз. 126 мың теңге. Енді үшіншісінде 200-ді көбейтеміз 600-ге. 2-6-ға 12, сосын 4-0 тіркеп жазамыз, сонда 120 мың теңге. Енді тиімдісі ең арзаны ғой. Мынау 120 мың, мынау 126 мың. Сонда ең арзаны ол біріншісі болып тұр. 112 500 теңгеге алған тиімді болады екен. Яғни мына бірінші қыштасты алған тиімді болады екен. Так, достар, біз осымен өзіміздің кезекті сабағымызды аяқтайық. Келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар.